Ортадағы қос төреші Дәулетхан мырза және де Дидар мырза, екі төрешінің төрелігіне сүйенетін боламыз. Бір минут уақыт, қол шығып кетпеу керек, үшінші нүкте кілемге тимеу керек және де алаң шеңбер сыртына шығып кетпеу керек. Әптігеннен ақ, ей! Иә, көкберендегі палуан қазір. Жеңіс. Бас төреші, көресіз ба? Қарсыластан алғашқы Қазір, шабуылына. Кішкене сабыр қылыңыздар, қазір бейне таспаны бас төреші көріп жіберсін. Палуандар, бұрышқа бара тұрайық, құдай қаласа. Қазір кішкене сабыр қыла тұрайық, иншалла. Мынау енді бабаларымыз ақылсыздықпен басталып, өкінішпен аяқталатын ашудан сақ болыңдар дейді. Сондықтан әр кезде ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос деп, міне, қазір бейне таспаны қайтадан көрді бас төреші. Бас төрешінің шешімі және екі төрешінің шешімімен жеңіске қоян қолтық белдесуде Қабжекен Сәкен жетті. Арқалықтың палуаны, қошеметтеріңіз, ағайын. Кілемге Бақтыбекұлы Орынбас.